қайырлы кеш, қадірлі көрермен, Жетісу арнасында жаңалықтар, студияда Айзада Оразалы, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Референдум нәтижесі саяси жаңғырудың нағыз символына айналды. Бүгін сағат 20:00-де референдум қорытындысы бойынша республикалық телеарналар арқылы Қазақстан халқына үндеу жасаған ел президенті осылай деді. Қасым Жомарт Тоқаев референдум жоғары деңгейде өткеніне тоқталды. Мемлекет дамудың жаңа кезеңіне қадам басты. Халық өз таңдауы арқылы түбегейлі бетбұрыс жасауға дайын екенін көрсетті деді. Барша отандастарды жаңа Қазақстанды бірге құруға шақырды. Құрметті отандастар, кеше елімізде айрықша мәні бар тарихи оқиға болды. Мемлекетіміз дамудың жаңа кезеңіне қадам басты. Ата заңымызға ұсынылған өзгерістерді азаматтардың басым көпшілігі қолдады. Референдум жоғары деңгейде өтті. Мұны халықаралық және отандық байқаушылар да айтып жатыр. Конституциялық реформалар қоғамда қызу талқыланды. Дауыс беру барысы демократия талаптарына сай өтті. Ешқандай мәжбүрлік болған жоқ. Референдум нәтижесі саяси жаңғырудың анық символына айналды. Азаматтарымыз зор жауапкершілік танытты және отан сүйгіштік қасиетін паш етті. Біз жаңа әділетті Қазақстанды құру жолындағы бірлігіміз бекем екенін көрсеттік. Конституциялық түзетулер мемлекеттігіміздің тұғырнамасын түбегейлі өзгертеді. Бүкіл қоғамның дамуына тың серпін береді. Референдумға белсене қатысып қолдау білдірген барша халқымызға зор ризашылығымды білдіремін. Сондай-ақ, конституциялық өзгерістердің мән-маңызын түсіндіруге атсалысқан азаматтарға, түрлі қоғамдық ұйымдарға алғыс айтамын. Қазақстан Республикасы орталық референдум комиссиясы референдумның алдын ала қорытындысын жариялады. Дауыс беруге қатысқан азаматтардың саны 7 986 293. Референдумға қатысуға қойылған мәселенің оң шешімін жақтап дауыс берген азаматтардың саны еліміздің барлық өңірінде дауыс беруге қатысқандардың 77,18%. Бұл 17 өңірдің әрқайсысында абсолютті көпшілікті құрап отыр. Осылайша облыстардың республикалық маңызы бар қалалардың Астананың кемінде 3/2-сінде қолдау қажеттігі туралы конституциялық заң талабы сақталды. Конституциялық түзетулерге қарсы дауыс берген азаматтардың жалпы саны 1 490 475 адам. Мәселенің оң шешімін жақтап дауыс берген азаматтардың саны еліміздің барлық өңірлерінде дауыс беруге қатысқандардың 77,18% құрайды. Ал бұл 6 163 863 адам. Конституциялық түзетулерге қарсы дауыс берген азаматтардың саны дауыс беруге қатысқандардың 18,166% құрады, немесе 1 490 475 адам. Жауаптардың екі нұсқасы да таңдалған, яғни жарамды деп танылған, алайда дауыстары санау кезінде ескерілмейтін бюллетендер саны 1,58%, немесе 125 859 бюллетенді құрады. Қалған бюллетендер дауыс берушілердің ерік білдіруін анықтау мүмкін емес деп танылғандықтан олар жарамсыз деп танылды. Мұндай бюллетендер саны 2,58%, немесе 206 096 бюллетен болды. Референдум бойынша экзит пол нәтижелері жарияланды. Қоғамдық пікір институты 600 сайлау учаскесінен шыға берісте азаматтарға сауалнама жүргізген. Оның 360-ы қалада, 240-ы ауылда ұйымдастырылды. Ол республикалық маңызы бар қалалар, облыс орталықтары, шағын қалалар, ауылды елді мекендер. Сауалнамаға 24 000 респондент қатысқан. Мазмұны, сіз конституцияға түзетулер енгізуді қолдадыңыз ба, әлде қарсы дауыс бердіңіз бе деген бір ғана сұрақтан тұрады. Нәтижесінде халықтың 74,8% референдумды қолдап дауыс берсе, қарсы болғандар 25,2%.
Референдум ашық әрі демократиялық түрде өтті. Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы осындай пікірде. Жанменнің айтуынша, маусымның 3 мен 5 аралығында 17 мүшеден тұратын Шанхай ынтымақтастық ұйымы миссиясы саяси науқанға байқау жүргізген. Қазақстан тарапы өз талаптарын толық орындады. Конституцияға өзгерістер енгізу туралы референдум халықаралық стандарттар мен Қазақстанның сайлау заңнамасына сай өтті. Референдум барысында ешқандай заң бұзушылық анықталмады. Қазақстандағы референдум ашық әрі әділ демократиялық түрде өтті. Шетелде жүрсе де шет қалмады. Республикалық референдумда шетелде жүрген 5100 отандасымыз дауыс берді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко мәлімдеді. Ақпарынша өзге мемлекеттерде жүрген қазақстандықтар тізіміне дауыс беру құқы бар 11350 азамат енген. Олардың 45% бюллетен толтырып өз таңдауларын білдіріпті. Вице-министр шетелдегі референдум участоктері 65 нүктеде жергілікті сағат белдеулеріне сәйкес уақытылы ашылып белгіленген 13 сағат тан соң жабылғанын айтады. Дауыс беру кезінде ешқандай заңсыздықтар болмаған. Сегодня мы являемся свидетелями, пожалуй, важнейшего политического события года. Біз бәріміз жылдың ең маңызды оқиғасына куә болдық. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігі өз өкілеттілігі аясында 52 мемлекетте 65 референдум учаскесінің жұмыс істеуіне ұйытқы болды. Барлық учаскелерде дауыс беру ойдағыдай өтті. Тіпті кей елдерде тізімделген қазақстандықтар өз таңдауларын жасауға 100% қатысты. Қазақстандағы референдумды бақылауға шетелдік дипломатиялық корпустан 41 бақылаушы қатысты. Оның сыртында өзге мемлекеттерден 215 бақ өкілі келді. Олардың барлығы да референдум ашық, заңды әрі жоғарғы деңгейде өтті деген баға беріп жатыр. Ұл туса ел қуаты, қыз туса шуақ артады. Кеше 5-ші маусымда республикалық референдум өтіп жатқан күні Талдықорғанда 19 нәресте дүниеге келді. Олардың 12-сі маңдайы торсықтай ұл болса, 7-і қыз. Облыстық перинаталдық орталық мамандары аналарды аман есен босандырып алды. Халықаралық референдум күні Талдықорғанда босанғанның бірі Таңшолпан Шыныбаева. Ол өмірге 3 келі 800 грамм болатын олда келді. Бұл қала тұрғынының 4-ші атыстары. Әулеттің ізбасарына Имран есімі берілген. Өзі перзентханада жатса да Арапбай қызы саяси науқанға қатысып азаматтық парызын өтегенін айтады. Балаларының келешегі үшін дауыс бердім дейді. Кеше алланың қалауымен тарихи күні таңертеңгі сағат 8-де баламды дүниеге алып келдім. 4-ші балам, 4-ші ұл балам, 4-де ұл. Осы балаларының болашағы үшін кеше босан болғаннан кейін дауыс бердік. 5-ші маусым күні перинаталдық орталықта 19 бала дүниеге келген. Олардың 12-сі маңдайы торсықтай ұл бала. Бір келіншекке кесіртілігі жасалған. Ота ойдағыдай өткен. Бүгінде сәбилер мен аналардың денсаулығы жақсы дейді дәрігерлер. Күні кеше перзентханада 100-ден аса келіншек ем алып жатқан. Барлығы тегіс халықаралық референдумға атсалысып, өз дауыстарын беріпті. Оларға арнайы топ референдум бюллетендері мен жәшік жеткізген. 1-ші маусым күні осы роддомға түстім. 2-ші маусым күні түскі 2:30-да аман-есен баламды босанып қолыма алдым. Негізі Алакөл ауданында дауыс беремін деп ойлағанмын. Бірақ енді жағдайға байланысты осы больницаның қабырғасында болғандықтан өз дауысымды маңызды деп есептеп осы больница қабырғасына дауыс бердім. 8-ден бастап мына дежурстада болғандар осы жерден шыққаннан кейін дежурстына голосовать етті. Жұмыстан шыққандар сол өзі каждый өз участогына барып выездной референдум комиссиясы мүшелері келіп сағат 8-ден бастап мына басқа медорганизацияларда болды. Облыстық аурухана, облыстық балалар аурухана, вот мына жүрек центрінен кардиология, нуровиционум сонан кейін бізге келді. Жыл санап өңірде демографиялық көрсеткіш артып келеді. Мәселен, Талдықорғандағы облыстық перзентханада былтыр 2020 жылмен салыстырғанда балалардың өмірге келуі 20%-ға көбейген. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өзімізге керек, 2023 жылы Қазақстан газ экспортын тоқтату мүмкін. Қазір алдымен ішкі нарықты қамтамасыз етуге басымдық беріліп отыр. Бұл туралы бүгін үкімет сағатында айтылды. Парламент мәжілісінде өткен жиында газ саласын дамыту перспективалары қаралды.
Жаман айтпай жақсы жоқ. 2025 жылы елімізде газ тапшылығы туындауы мүмкін. Газ экспортын шектемей, проблеманы шешу мүмкін емес. Қытай мен арада 10 миллиард текше метрге экспорттық келісім бар. Қазақстан қазірдің өзінде бұл шартты орындай алмай отыр. Ел ішінде газ тұтыну тұрақты өсіп келеді. Газ қоры бойынша Қазақстан әлемде 22-ші орында, ТМД елдердің арасында Ресей мен Түркменстанның кейін 3-ші орында. Ел ішінде газ тұтыну тұрақты түрде өсуде және 2013 жылдан бастап 2021 жылды қоса алғанда кезеңде тұтыну 13,8-ден 18,6 миллиард текше метрге дейін жалпы 4,8 миллиард текше метрге өсті. Газ тұтыну өсімі шамамен 35% немесе жыл сайын орта есеппен 7% құрады. Жеке үйлерді газға қосу құны да арзандауы ықтимал. Үкімет назарына іліккен іске Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы қайта араласуы мүмкін. Компания бұрын газды үйдің ішіне дейін кіргізетін. Бәсекелестікті қорғау агенттігі 1 қаңтардан бұл қызметтеріне тыйым салған еді. Жеке мердігерлер газ қосу құнын шарықтатып жібергелі, салаға жауаптылар Қазтрансгаз аймақты бұл іске қайта тартуды қарастырып жатыр. Қазақгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Санжар Жаркешев үкімет сағатында бағаны арзандатудың басқа да жолдарын ұсынды. Негізі 70% оның бұл оборудование, жаңағы котел дейміз, конфорка дейміз, оның бәрі шетелден келетін импорттық оборудование. Қалған 30% ол құрылыс жұмыстары, строительный-монтажный робот, орысша айтқанда. Не істеу керек? Біріншіден локализация жасасақ, осыны импорт жасамай, осы Қазақстанда шығаруға болады, ол ешқандай қиын оборудование емес, осы жақта да істеуге болады. Сонда күрделі түрде үлкен ауқымда баған түсіруге болады. Екіншіден жергілікті әкімдіктер осы құрылыс компанияларына жаңағы 0-3 бюджеттік программа деді болар үшін айтқандай, сол бағдарламамен құрылыс жұмыстарын до конфорки жасау керек. Ол қазір мынау калиткада тоқтайды, ары қарай сол калитканы үйдің ішіне кіргізуге ол бюджетпе қарастырылмаған. Сондықтан сол бюджетке кіргізсе, ол үйдің ішінде котелға дейін, сонда көп нәрсе шешіледі. Және бір жаңалық, энергетика министрлігі келесі жылдан бастап сұйытылған газдың шектік бағасын белгілеп отырмақ. Оны негізсіз көтергендерге айыппұл салмақ. Ал 1 шілдеден бастап атаулы әлеуметтік көмек және тұрғын үй көмегін алатын әлжуаз отбастарына да газ бағасы 20% арзан болады. Министрлік газ және газбен жабдықтау туралы заңға түзетулер пакетін әзірлеп жатыр. Таяуда парламент мәжілісіне жолдамақ. Депутаттар қуана күтіп отыр. Өйткені қарапайым халықта газға байланысты наразылықтар көп. Қазіргі мына өңірлерде халыққа газбен қамтитын мердігер компаниялар, жекеменшік компанияларға қатысты соның қызметіне, сапасына, шаруашылығына, үйінің алдына келіп тұрған газ құбырының тартылу-тартылмауына байланысты көп наразылықтар бар. Сондықтан сол компаниялардың жұмысын қалай үйлестіріп, қалай қадағалайсыздар, осы мәселеге қатысты қатаң бір шаралар қолданбаса, өз алдына олар да жеке монополист компанияларға айналып бара жатыр. Ел халық сіздің Қазақ газдың немесе мемлекеттік органның жұмыстарын біле бермей, тура ауласына келіп тұрған сол компаниялардың жұмысына қатысты көзқарас. Сол арқылы қоғамдық ой-пікір туындап жатыр. Сондықтан өңірлердегі барша Қазақстанның әр өңіріндегі осы газдың қызметін қамтамасыз ететін жекеменшік мердігер компаниялардың жұмысын мұқият қадағалау керек. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы. Жаңалықтарды жалғастырамыз. Алматы облысында жыл басынан 8 мемлекеттік қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда едәуір аз. Бұл жөнінде мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Ләззат Бейсеғұлова әдеп кеңесінде мәлімдеді. Жылдың 2-ші 90-ы қорытындыланған жиында 11 сұрақ қаралды. Оның 8-і заң бұзушылықтардың алдын алу болса, 3-і тәртіптік іс. Ол Талдықорған қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы мен облыстық құрылыс басқармасының лауазымды тұлғаларына қатысты әдеп кеңесі мүшелерінің қарауына шығарылды. Сонымен қатар Балқаш аудан әкімінің орынбасары үстінен аудандық прокурорлардың жіберген ұсынымы бойынша жауаптылар тыңдалды. Мәселелердің ақ қарасы анықталды. Кеңес отырысы бойынша шешім шығатты. Осы шешім жұмыс берушіге
жолданады, жұмыс беруші өзі осы тәртіп жауапкершілікке тарту бойынша, жаңағы біздің шешімімізді орындау бойынша өзі жаңағы өкімін шығарып жатады, немесе бюроны шығарып, өзінің қол астындағы жұмыс істеп жатқан лауазым тұлғаларды жауапкершілікке тартып жатады. 2021 жылы 60-тан астам мемлекеттік қызметшілерді осы әдеп жөнінде кеңес отырысының шешімі бойынша жауапкершілікке тартылған болатын. Дауларды тез және тиімді шешу жолы. Жетісулық кәсіпкерлерге Астана халықаралық қаржы орталығы мен халықаралық төрелік орталығы бизнестегі олқылықтар мен қателіктерді түсіндірді. Пікірталас офлайн және онлайн форматта өтті. Халықаралық қаржы және халықаралық төрелік орталығы 2018 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Бүгінгі таңда Қазақстанда олар мыңнан аса түйткілдің оң шешілуіне қатысқан. Орталық сотында азаматтарға құқықты қызмет көрсететін 358 заңгер бар. Мамандар коммерциялық және инвестициялық мәселелерді қарастырады. Нақтырақ айтсақ, берешекті өндіріп алу, құрылыс, сатып алу, сату келісім шарттары және еңбек даулары. Соңғысы бойынша былтыр Алматы облысында 3 жағдай тіркелген. Сол себепті жиынның мақсаты кәсіпкерлерге құқықтық нормаларды түсіндіру. Халықаралық қаржылық орталығының соты Қазақстан сотының құрамына кірмейді, және де бағынбайды. Бұл жерде жаңағы Англияның принциптері бойынша олар жұмыс атқарады. Орталықтың өзінің заңы бар. Бұл жерде ең біріншіден біздің жаңағы соттарымыздың жүктемесі азаяды. Сонымен қатар бұл жерде жаңағы шетелден келетін инвестицияның санын көбейтеді деген ойдамыз. Елизавета II-нің таққа отырғанына биыл 70 жыл. Жерорта теңіз елдері Брюссельден көші-қон саясатын қайта қарауды талап етті. Ал Францияда қатты найзағай мен бұршақ салдарынан 15 адам жарақаттанып, егіс алқаптары бүлініп, рейстер кешіктірілді. Елизавета II-нің таққа отырғанына биыл 70 жыл. Мерейлі датаға орай ұйымдастырылған мерекелік шаралардың соңғы күнінде патшайым отбасымен Букингем сарайының балконына шықты. Мемлекет басшысы Ұлыбританияның Құдай патшайымды сақтасын әнұранын орындау үшін сарай алдында жиналған жұртшылықпен сәлемдесіп ілтипат көрсетті. Жалпы платиналық мерейтойдың шарықтау шегі 10,000-нан астам адам қатысқан шеру болды. Алтын жалатылған күйме Лондон орталығымен өтті. Ол 2,5 ғасыр бойы ташкигізу және корольдік үйлену тойлары үшін пайдаланылып келеді. Оның терезелеріне 1953 жылы 2 маусымда монарх таққа отырған күні түсірілген кадрлар негізінде анимация орналастырылған. Парадқа қатысушылар Вестминстер абаттығынан ту көтерілген Букингем сарайына дейін жүріп өтті. Еуроодаққа мүше жерорта теңізінің бес елі қауымдастықты заңсыз мигранттардан қайта бөлу мәселесінде еріксіз ынтымақтастықты тоқтатуға шақырды. Венециядағы келіссөздер барысында Италия, Кипр, Греция, Мальта және Испанияның ішкі істер министрлері Брюссельден нақты және жалпы көші-қон саясатын талап етуде. Мұндағылар Украинадан астық экспортының блокадасы Африкадан келген босқындардың толқынын тудырады деп алаңдайды. Бұл ретте Греция ішкі істер министрлігі басшысы Нотис Митаракис заңды көші-қон жолдарын қолдады. Заңсыз көші-қонмен және контрабандашылармен күрес аясында біз адамдардың қозғалуының заңды тәсілдерін жасауды толық қолдаймыз. Біз контрабандашыларға Еуропада кімдер келіп, өмір сүруге шешім қабылдауға мүмкіндік бере алмаймыз. Сондықтан менің елім мигранттар келген мемлекеттермен екі жақты ынтымақтастық схемаларына инвестиция салады. Біз заңсыз иммигранттардың оралуына қатысты тиімді ынтымақтастық үшін жұмыс істеуге рұқсат алу үшін көбірек мүмкіндіктер ұсынамыз. Францияның бүкіл аумағында нөсермен бұршақ жауды. Мамандар 20,000-нан астам найзағай соққысын тіркеді. Олардың бірі Эйфель мұнарасына түскен. Алдын ала мәліметтер бойынша Францияның оңтүстік батысында бұршақ 5,000 гектардан астам жүзім алқаптары мен оңдаған 1,000 гектар егістікке зиян келтірген. Тұрғындар теннис добының өлшеміндей бұршақтың суреттерін желіге жүктеп, су басқан автомобиль жолдары мен күндізгі аспанның суреттерімен бөліскен. Дауылдың салдарынан көптеген адамдар электр қуатын пайдалана алмады. 15 адам түрлі жарақат алып, екеуі ауыр халде жатыр. Жаңалықтарды ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Диана Тұрлыбек. Биыл мемлекеттік тілде білім алғысы келетін бірінші сынып балалары көбейген. Бұл туралы білім және ғылым министрлігі мәлімдеді. Ақпарларынша 2 айдың ішінде алғашқы сыныпқа қабылдауға 250,000-нан аса өтініш түскен. Оның 70,5% ана тілде оқуды таңдаған. Бұл көрсеткіш бойынша Маңғыстау мен Қызылорда облысы 91%-бен көш бастап тұр. Сондай-ақ қатарда 82,2%-бен Жамбыл және 82,1%-бен Атырау өңірі жалғайды. Айта кетейік, бірінші сыныпқа өтініш сәуірдің алғашқы күні
мен 1 тамыз аралығында қабылданады. Азаматтарға ыңғайлы болу үшін қызмет автоматтандырылды. Яғни egov.kz порталы арқылы жүргізіліп жатыр. Сондай ата-аналардың өтініші бойынша құжаттарды дәстүрлі қағаз форматында да тапсыруға болады. Енді қазақ тілінде оқитын мектептерде 1 сынып оқушысы бір ғана тілді меңгереді. Бұл туралы да білім және ғылым министрлігі мәлімдеді. Олар балаларға жүргізілген зерттеулерде мектеп табалдырығын алғаш аттаған оқушыға бірнеше тілді меңгеру қиындық туғызғанын байқаған. Сондықтан мұны тиімсіз деп отыр. Енді балдырғандар бастапқыда өз ана тілінде оқып жазуды ғана үйренеді. Асхат Аймағамбетов 2 сыныпта бағдарламаға орыс тілі, 3 сыныпта ағылшын тілі қосылатынын айтады. Орыс тілінде оқитын білім ошақтарында 1 сыныпта орыс тілі мен мемлекеттік тіл, ал 3 сыныптан бастап шет тілі оқытылады. Әскери борышын өтеу барысында сарбаз өліміне жол берген офицерлер жазаланады. Бұл туралы мемлекет басшысы мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаев әскери қызметшілер арасындағы өлім-жітімнің көбейгеніне баса назар аударды. Президент мұндай келеңсіздіктердің себебін тергеп тексеру, әскери қызметшілер арасындағы заңсыздықтарды жою және келешекте әскердегі мұндай теріс іс-әрекеттерді болдырмау үшін қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Ғизат Нұрдәулетовтің басшылығымен арнайы комиссия құруды тапсырды. Еске салсақ, осыдан 2 күн бұрын Маңғыстаудағы Бейнеу шекара қызметінің әскери бөлімінде сарбаз асылған күйде табылған. Ол небәрі 19 жаста еді. Азамат көз жұмғанға дейін туыстарынан ақша сұраған. Қазақстан шекарасынан заңсыз ақша шығармақ болған шетелдіктер ұсталды. Олардың қылмысы Жібек жолы және Атамекен кеден бекеттерінде әшкереленді. Сондай-ақ Қостанайда айдың күннің аманында 2 адам өртеніп кетті. Түркістан облысындағы Жібек жолы кеден бекетінде Өзбекстанға бағыт алған Тәжікстан азамат ұсталды. Одан кедендік декларацияда көрсетілмеген 19500 доллар табылды. Бұған дейін Атамекен кеден бекеті арқылы Өзбекстанға өтпек болған Қазақстан азаматынан 10000 доллар 82500 теңге және 1 798000 өзбек сомы тәркіленген еді. Қазір әкімшілік іс қозғалып, Мақтарал аудандық сотына жолданып, тергеу басталды. Қостанайда жарым түнде болған өрт 2 адамның өмірін жалмады, тағы 4 азаматтың денесін күйік шалған. Төтенше жағдай Абай Лермонтов көшелерінің қиылысында орналасқан 2 қабатты коттеджде болған. Төтенше жағдай департаменті баспасөз қызметі мәліметінше, өрт сөндірушілер келгенде жалын 250 шаршы метр аумақты шарпып үлгерген. Тілсіз жаумен күрес сағат 2:26-ға дейін жалғасты. Өкінішке қарай оқиға орнынан 1972 және 1984 жылы туған 2 ер адамның мәйіті табылды. Қазір апат салдарын мамандар зерттеп жатыр. Атырауда есірткі тасымалдаған мектеп оқушысы сотталып кетті. 11 сынып шәкірті синтетикалық есірткі жеткізумен айналысқан. Мұндай жұмысты интернет арқылы тауыпты. Белгісіз компания жаяу жүретін курьерлерге жоғары жалақы ұсынған. Ол өзінің заңсыз іспен айналысып жүргенін білсе де жұмысын тоқтатпапты. Осылайша бозбала соттың үкімімен 7 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Айзада Оразалы, Жетісу телерадио компаниясы. Дзюдодан Қазақстанның жастар құрама командасы Еуропа кубогынан олжалы оралды. Жерлестеріміз жалпы командалық есепте Жапониядан кейінгі 2 орынға жайғасты. Сонымен қатар Астана велоклубы Италияда өтіп жатқан халықаралық турнирде үздік үштік келінді. Австрияның Грац қаласында дзюдодан жастар арасында өткен Еуропа кубогында отандастарымыз намыс қолдан бермеді. Қазақстандықтар 2 алтын, 2 күміс және 2 қола медальға ие болды. Атап айтқанда 60 келіде Нұрқанат Серікбаев, 66 келіде Нұрсұлтан Зайзағалиев қарсыластарын түгел жеңіп бас жүлдені еншіледі. Финалда бәсекелесіне есе жіберген Мерей Марханбетов 2 орыннан көрінді. Максим Мирлан қоланы қанағат тұтты. Қыздар арасында аса ауыр салмақта күрескен Аида Тойшыбекова Еуропа кубогының күміс жүлдесіне ие болды. Есімгүл Күйлова қоржынды қоламен толықтырды. Италияда Адриатика Ионика халықаралық велокубогы өтіп жатыр. Бұл сында Қазақстандағы Астана командасы да өнер көрсетуде. Жерлестеріміз үшін велодода сәтті басталды. Жарыстың 2 кезеңінде Вадим Пронский мәре сызығын 3 болып кесті. Бұл турда Эритрия спортшысы 1, итальяндық велошабандоз 2 болып аяқтады. Осылайша жалпы есепте отандасымыз көш басындағы атлеттен небәрі 0,27 секундқа қалып келеді. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы.
Бұл күндері қазақстандық балуандар халықаралық турнирге қызу дайындалып жатыр. Солардың бірі Алматы облысының тумасы Нұржан Нұрбеков. Грек-рим күресінен әлем чемпионы биыл да бабында. Айта кетейік, маусымның 16-сында ардагерлер арасында Польшада бүкіл әлемдік күрес фестивалі өтеді. Нұржан Нұрбеков қазір қызу дайындық үстінде, аптасына 3 рет 1,5 сағаттан жаттығады. Грек-рим күресінің бірнеше әдіс тәсілдерін қайталап шеберлігін шыңдап жатыр. Оның басты мақсаты Польшадағы дүбірлі жарыста ел намысын абыроймен қорғап, қазақтың көк туын көкте желбірету. Жылдағы сол 68 келі салмағында биыл енді 50-ге толып отырмын ғой. Сол 50-ден ары қарай 50-55 жастар арасында күресемін. Жаркентте болғанда Жаркентте дайындаламын. Дәулет Жаркент спорт жағы несінде кешенде дайындаламын. Алматыда болғанда Алматы аренада жағы кілемде дайындаламын. Нұржан Нұрбековтың биылғы алдына қойған басты жоспары күзде Болгарияда өтетін әлем біріншілігінде топ жару. Айта кетейік, жерлесіміз бұған дейін дүниежүзілік додада чемпион болып, 2 рет күміс жүлдегер атанған. Биыл да осы жетістігін қайталау мақсатында тыңғылықты дайындық үстінде. Сәтін салса, жеңістің ауылы алыс болмас дейді білікті балуан. Жылдағы сол қарсылас. Жаңа американдықтар бар, Европаның кез келген мемлекеті жаңа грек-рим күресінен мықты дамыған ғой. Иран мемлекеті мықты. Жылда Иран мемлекетімен әйтеуір кездесем. Түріктер де мықты. Ал енді одан да басқа жаңағындай жылдан жылға көбейіп, жылдан жылға дамып келе жатқан күшейіп жатыр. Польшада өтетін балуандар бәсекесі халықаралық турнир болғанымен әлем біріншілігінен кем түспейді дейді атлет. Сонымен қатар қарсыласты бағаламай кілемге шығу да үлкен қателік екендігін айтады. Психологиялық жағынан да дайындық аса қажет. Жерлесіміз осы жайттарды толық түсінеді. Алдағы жарыста барымды салам деп отырым. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Менде бар ақпарат осы. Құрметті көрермен, Жетісуда жүздескенше.